Басты ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы күн. Солтүстік Қазақстан облысында коронавирус инфекциясына шалдыққандардың саны күн санап артып барады. Тек өткен тәулікте өңірде 10 адам індетті жұқтырған. Сондықтан аймақта карантин шаралары жеңілдемейді. Тұрғындар тәртіпке бағынбаса, талап керісінше күшейе түсуі мүмкін. Осы өңірдегі әріптесіміз Самат Қайырденұлы қазір бізбен тікелей байланыста. Самат, қайырлы күн. Қазір сіздердегі эпидемиологиялық ахуал қандай? Рахмет, Марал, армағайын, мойындау керек, эпид жағдай мәз емес. Уақыт өткен сайын ол керінше қиындап бара жатыр. Мәселен, статистикалық мәліметтерге сүйенетін болсақ, наурыз айынан бастап бүгінгі күнге дейін солтүстік Қазақстан облысында 4336 адам коронавирус індетін жұқтырып алған екен. Соңғы кездері ауырып жатқандардың, дертке шалдыққандардың басым бөлігін Петропавл қаласының тұрғындары құрап отыр. Мұнымен қоса соңғы 2 аптада өсім 1,5 есеге артқан. Бұл дегеніміз жақын күндері карантин талаптары жеңілдемейді деген сөз. Керісінше, облыста орналасқан үш шекара бекетіндегі бақылау одан бетер қатаңдатылады. Себебі көршілес Ресей елінен келетін жерлестерімізден осы қауіпті індет көптеп анықталу үстінде. Бұл ретте мамандар жасы 60-тан асқан азаматтарға, қарттарға, Түмен, Омбы, Қорған облыстарына қатынауды уақытша шектеуді ескертіп отыр. Және де қазіргі таңда облыста 10 елді мекен карантинге жабық. Бұл жерлерде блок бекеттер қойылған. Яғни бұрынғынша полиция қызметкерлері күндіз-түні қызметте. Яғни ауылға кіріп шығуға қатаң тыйым салынған. Қазір менің жанымда облыстық денсаулық сақтау басқармасының бөлім басшысы Еркебұлан Биязитов мырза тұр. Жағдайды сол кісінің өзінен сұрап білсек. Еркебұлан, жалпы қазір таңда соңғы кездері ауырған науқастардың саны қанша, және олар қалай, қайда ем алып жатыр? Екінші толқынға деген дайындық жұмыстары қызу ма? Жалпы мамандар, дәрігерлер бұл ретте жеткілікті ме? Осы туралы айтып берсеңіз. Қазіргі уақытта соңғы 2 аптаны алатын болсақ, 150-дей адам тіркелді коронавирус инфекциясымен. Соның ішінде 87 адамы дейтін инфекциялық стационарларға жатқызылды. Инфекциялық стационарларға жатқызылған науқастарымыз Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрінің бекіткен диагностика және емдеу хаттамасына сәйкес емделеді. Енді біздің облыс бойынша қазіргі таңда 640 инфекциялық койка ашылған, төсек орны бар. Соның дейтін 39%, яғни 251 адам жатыр қазіргі таңда. Қажет болған жағдайда коронавирус инфекциялық ауру одан әрі қарай өсетін болса, біздің жаңа 3400 төсек орынға шейін ашу мүмкіндігіміз бар, дайындығымыз. Енді медициналық техника және дәрі-дәрмекпен толыққандық біздің медициналық ұйымдар қамтылған. 2 айлық дәрі-дәрмекпен қоры дайындалып тұр. Кадрлық резервке келетін болсақ, екінші және үшінші жылда оқитын резиденттерімізді мына өзіміздің облысымызға жұмысқа тартуға жоспарланып тұр. 50-ден астам резидент. Мысалы, 6 резидентіміз осы бірінші алғашқы толқында қатысқан болатын біздің облысымызға жаңа коронавирус инфекцияға қарсы. Сондай-ақ жаңағыдай ведомстан тыс 40 медицин қызметкер тартамыз ба деген жоспар бар. Жаңағы айтады ғой, басқа ведомстволардан 40 дегенде 20-сы жаңа дәрігер, 20-сы орта буынды медицин қызметкерлер. Осына дайындықтар жүріп жатыр. Жақын күндері мынау инфекциялық ауруханада қолданысқа беріледі деген жоспар бар, иә? Жақын орайда осы бізде 200 орындық инфекциялық аурухана қолданысқа беру жоспарланып тұр. Осы айда болу керек. Сәйкесінше науқастар да енді сол жерге жатқызылады ғой? Әрине, жатқызылады, сол жерге де жатқызылады, қосымша да ашылады. Жаңа атап өткендей 3400-ге шейін жеткізілу жоспарда бар коронавирус инфекция күшейген жағдайда. Тұшымды сұхбатыңызға рахмет. Сөз соңында айта кетейін, демалыс күндері ойын сауық орталықтары, қоғамдық тамақтану орындары, балалар үйірмелері жұмысын тоқтатады. Мұнымен қоса қоғамдық көлік қатынасы да тоқтайды. Сәйкесінше бұл мерзімде мониторинг топтың жұмыстары күшейтілетін болады. Мендегі бар ақпарат осы. Марал, сөз кезегі өзіңізде.
Рахмет, Самат. Солтүстік Қазақстан облысындағы эпидемиологиялық жағдай туралы баяндаған әріптесім Самат Қайырденұлы. Хабарымызды жалғастырамыз. Қарашаның біріне дейін Алматы облысына 180 жедел жәрдем көлігі жеткізілет. Арнайы техника коронавируспен күрестің екінші кезеңіне дайындық аясында сатып алынады. Одан бөлек өңірде дәрі-дәрмек тапшылығын болдырмау мақсатында емдік препараттардың екі айлық қоры әзірленген. Тұрақтандыру қоры арқылы да дәрі алына бастапты науқастар үшін модульді инфекциялық аурухана салынып, 5000-нан астам орын дайындалған. Сонымен қатар балаларға арналған екі ковид орталық құрылып отыр. Онда 400 жеткіншек емделе алады. Жоғарғы оқу орнын бітірген 45 жас маман жұмысқа тартылып, мекемелерді қажет қондырғылармен жабдықтау ісіне де көңіл бөлінді, дейді сала жетекшісі. 8,1 миллиард теңге бөлінді осы екінші толқынға жергілікті бюджеттен. Оның ішінде 3 компьютерный томограф, 150 аппарат ИВЛ, республикадан 120 ИВЛ берілді. Оның барлығы 533 ИВЛ қазір облыста бар. 1090 дай оттегі концентраторлар бар. 10 кислородный станция жаңадан сатып алдық, салынды. Барлығы өзімізде болған кислородный станциялармен 13 болды. Өткен тәулікте Қазақстанға шетелден келген 393 адам стационарға жеткізілді. Өткен оларда коронавирусқа қатысты тесттің анықтамасы болмаған. Жолаушылар Түркия, Мысыр, Беларусь, Грузия, Ресей және Біріккен Араб Әмірліктерінен ұшып келді. Стационарға апаратын автобустан қашып кеткендер де бар. Дәл осылай Нұр-Сұлтан қаласының екі тұрғыны арнайы талапқа бағынғысы келмеді, бірақ кейін олар табылды және тиісті тексерістен өтіп жатыр. Айта кетейік, 26 қазаннан бастап әуе қатынасына қатысты талаптар күшейе түседі, яғни ПТР-тест нәтижесі жоқ жолаушылар ұшаққа кіргізілмейді. Ведомствоаралық комиссия жуырда осында шешім шығарды. Бұған қоса алдағы дүйсенбіден бастап елімізде қатынайтын халықаралық рейстердің саны айтарлықтай қысқарады. Дүниежүзінде коронавирусты жұқтыру деректерінің саны 41 миллион 500 мыңнан асты. Олардың жартысына жуығы үш мемлекетте, яғни АқШ, Үндістан мен Бразилияда тіркелген. Джон Хопкинс университеті келтірген мәліметке сүйенсек, антирейтингтің алғашқы ондығына сондай-ақ Ресей, Аргентина, Франция, Испания, Колумбия, Перу мен Мексика кіреді. Осы тізімдегі 10 елдің тең жарымы Латын Америкасында орналасқан. Жалпы мұхиттың арғы бетіндегі мемлекеттерден бөлек індет қазір Европада да өршіп тұр. Бірнеше елде COVID-19 бойынша антирекорд орнап, шектеу шаралары қайтадан күшейтіліп жатыр. Мәселен, Миланда коменданттық сағат енгізілді. Жаңа тәртіпке сәйкес енді кешкі уақытта көшеде жүруге болмайды. Мұндай шараны бәрі қолдамайды, дегенмен бұл қазіргі уақытта қажетті нәрсе деп ойлаймын. Жағдай мүлдем ұшығып кетпесі үшін коменданттық сағаттың орнағаны дұрыс. Меніңше бұдан басқа амал жоқ, тек осылай ғана вирустың таралуын тоқтатуға болады. Өз кезегінде Испанияда індеттің ілмегіне ілінгендер қатары 1 миллиондық межеден асып жығылды. Бұл көрсеткіш бойынша Испания мен Франция Европадағы алғашқы елдер. АқШ-тың 6-1 штатында коронавирустың көз жұму деректер бойынша антирекорд орнады. Бұл Айова, Миннесота, Монтана, Канзас, Гавайя және Висконсин штаттары. Сондай-ақ соңғы тәулікте бүкіл ел бойынша ауруханаға 40 мың науқас түскен. Бұл тамыздан бергі ең үлкен көрсеткіш. Айта кеткен жөн, АқШ вирус жұқтырғандар мен індеттен көз жұмғандар саны бойынша әлемде бірінші орында тұр. Елде 8,5 миллионнан аса оқиға тіркелген. 230 мыңға жуық науқас қайтыс болды. Ал Вашингтон университетінің медицина мектебі ғалымдарының болжауынша, келесі жылдың ақпанына дейін көз жұмғандар саны 390 мыңға дейін жетуі мүмкін. Мен үнемі маска киіп жүремін, сонда өзімді де қорғаймын, өзгелерге де қауіп төндірмеймін. Пандемия кезінде вирустан қорғанудың ең қарапайым тәсілі бұл бетперде кию. Францияда небәрі бір күн ішінде коронавирус жұқтырудың 40 мыңнан астам дерегі тіркелді. Бұл індет басталғалы бері болмаған көрсеткіш. Кеңінен етек жайған коронавирустың жолын бөгеу үшін билік Франция аумағының 3-2-сінде коменданттық сағат жариялады. Енді кешкі сағат 9-дан кейін тұрғындардың сыртқа шығуына рұқсат жоқ. Кәсіпорын мен мекемелер қызметкерлерінің мейлінше қашықтықтан жұмыс істеуге көшірілуі керек. Ал мемлекеттік қызметшілер жұмыс аптасының жартысын үйде өткізулері тиіс. Әйтпесе қарашаның басында вирустың таралуы деңгейі тәулігіне 50 мың адамға жетуі мүмкін екен.
Алдағы апталар өте ауыр болады. Денсаулық сақтау жүйеміз өте қиын сынақтан өткелі тұр. Иткен өлім жетім саны күн өткен сайын артып барады. Бастық ақпаратқа атаңғы жаңалықтар ары қарай хабарымыздан көретіндеріңіз. Қазақстанда сұйық май қымбаттауы мүмкін. Әсіресе Ресейден импортталатын майдың бағасы өседі дейді мамандар. Толығырақ экономика жаңалықтарында. Атырауда жылы аялдамалар әлі күнге дейін жабық тұр. Ерекше аялдаманың қашан ашылары әзірге белгісіз. Күздің қара суығында жылынар жер таппаған жұрт бұған наразы. Көрер жарығы бар. Семейде 7-ші қабаттан құлап кеткен азамат аман қалды. Бірақ халі мүшкіл дейді дәрігерлер. Қазақстанда сұйық май қымбаттауы мүмкін. Әсіресе Ресейден импортталатын майдың бағасы өседі дейді мамандар. Бұған көрші елдегі шикізаттың тоннасы 960 долларға дейін өсуі себеп. Тақырыпты экономика жаңалықтарының шоушысы Ғазиза Мұхамеджанова жалғастыратын болады. Ғазиза, жалпы импорттық сұйық май ішкі нарықтың қанша пайызын құрайды? Рахмет, Марал. Импорттық сұйық май ішкі нарықтың жартысын алып жатыр, сондықтан бағаның өсуі бірден сезіледі. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамын. Мамандар сұйық майдың қымбаттауы әлемдік сұраныстың күрт төмендеуімен байланыстырады. Коронавирустың таралуынан карантин кезінде шекаралар жабылып, дүниежүзінде сауда айналымы баяулады. Бұдан бөлек, биыл шикізат көлемі де аз. Бұл Ресейде сұйық май бағасының өсуіне негіз болды. Қазақстанда дәнді дақылдар мен майлы дақылдарды зерттеу бюросының хабарлауынша, Ресей мен Украина әлемдегі ең ірі май өндірушілерге жатады. Бюро басшысы Виктор Аслановтың айтуынша, биыл Украинада да күнбағыс алқаптарынан бұрынғыдан аз өнім жиналды. Ал қазақстандық май өндірушілерге келсек, олар ішкі нарықтың тек жартысын қамтамасыз етеді. Қалғаны Ресейден импортталады. Сарапшылардың пайымдауынша, Ресейде сұйық май құны 20%-ке өседі. Тізбекте келе, бұл Қазақстандағы майдың қымбаттауына әкеледі. Бірақ бағаның қаншаға өсетіні әлі белгісіз. Ал қазір нарықтағы баға айдары, бүгін аймақтардағы лимонның бағасын шолып өтеміз. Қостанайда бір келі лимон 810 теңге. Ақтөбеде аталмыш тауар құны 660 теңге төңірегінде. Нұрсұлтан дүкендерінде де лимонның келісі осындай бағамен сатылады. Ақтауда қышқыл жемісті 600 теңгеден алуға болады. Ал Шымкентте бұл тауар құны 550 теңгеден басталады. Орталық Қазақстанда лимон 600 теңге. Өзге тақырыптарға ойыссақ, Қазақстанда әуе керосині арзандады. Сұраныстың күрт төмендеуінен әуе отынының тоннасы 350-400 долларға дейін түсті. Наурызда баға 600-650 доллар болғанын айта кетейік. Пандемияға байланысты ақпанда Қытай мен әуе қатынасы уақытша тоқтады. Содан әуе керосініне сұраныс бірден 10%-ке төмендеді. Аталған кезеңде импортталатын жанармай көлемі де азайды. Жалпы керосин өндірісі биылғы 9 айда 65%-ке қысқарған. Саладағы жағдай тамыз айында әуе байланысты қайта қосылғанда жандана бастады. Қазір керосиннің тоннасы Атырауда 376 доллар, Павлодарда 381, Шымкентте 386 долларға дейін жетеді. Мамандардың айтуынша, жанармай нарығы 2021 жылы қалпына келе бастайды. Бес жылдан кейін техника адам істейтін жұмыстың жартысына жуығын алмастырады. Дүниежүзілік экономикалық форумның баяндамасында осындай ақпарат айтылды. Сауалнамаға сәйкес жұмыс берушілердің 43%-ы өндірісті автоматизацияландырып, қызметкерлердің санын қысқартуды жөн көреді. Салдарынан 2025 жылға қарай 85 миллион қызмет түрі қысқарып, олардың орнын жаңа технологиялар алмастыруы мүмкін. Бұл экономиканың 15 саласына қатысты. Дегенмен роботтардың көбеюі 87 миллион жаңа жұмыс орнын ашылуына сеп болады, дейді сарапшылар. Автоматтандыру жүйесі деректерді өңдеу, есеп және әкімшілік міндеттерді орындауда қолданбақ. Болашақта әрбір екінші адамға мамандығын өзгертуге немесе кәсіби біліктілігін жетілдіруге тура келеді. Бұл үшін жоғары оқу орындарына барудың қажеті жоқ, тек ұзақ арнайы курстарды өту жеткілікті, делінген баяндамада.
Сөз соңында отандық валюта бағамына тоқталай. Қаржы нарығындағы сауда-саттық нәтижесі бойынша доллар 428 тенге 68 тейін, евро 506 тенге 71 тейін, рубль 5 тенге 55 тейін. Мендегі ақпарат легі осындай. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Қазиза. Хабарымызды жалғастырамыз. Демалыс күндері республиканың бірқатар аймағында күн суытады. Солтүстік батыстан келген циклон салдарынан орталық Қазақстан мен солтүстік Қазақстанның кей өңірлерінде түнгі ауа температурасы минус 6 градусқа дейін төмендейді. Тіпті жаңбыр аралас қар жауып арты көктайғаққа ұласуы мүмкін. Кей жерлерде қою тұман орнап, жел екпіні күшейеді деген жорамал бар. Атырау қаласында халық игілігі үшін орнатылған жылы аялдамалар әлігінге дейін жабық тұрым. Ауарай салқындаған уақытта жылнар жер таппаған тұрғындар наразы. Жыл бойы пайдаланылмай халыққа қол жетімсіз болып тұрған ерекше тұрақтардан қашан ашылатын әзірге белгісіз. Өңірдегі тілшіміз тарқатады. Мұнайлы шақардың орталық көшелерін қайта жаңғырту және кеңейту жобасы аясында былтыр 47 жаңа аялдама орнатылған еді. Оның 6-ауы арнайы жабдықталған. Яғни жазғы мезгілде салқындатқыш күн суытқанда жылыту жүйесі іске қосылуы керек. Қыс жақындап күн салқындаса да бұл аялдамалар әлі күнге дейін жабық тұр. Міне күздің аяқталып қыстыңда келер уақыты жақын. Алайда халық игілігіне салынған мынадай аялдамалардың есігі қазір тарс. Жабық тұр. Таң атысымен жұмысқа күн бата үйіне асыққан тұрғындар үшін бұл қазір қолайсыздық тудырып отыр. Ашылып еді халықтың құтайы несін ойлаған дұрыс қой енді. Біз пенсияда адамдар тоңамыз, нетеміз. Ашу керек қой енді. Қыс келатыр, адамды тоңып тұрады, ана отыр ғой бәрі. Жазда жауық тұр ғой. Жазда кондиционер қосылып тұру керек бұда. Жауық жалпы. Ашу керек. Жалпы ашылу керек қой салынғаннан кейін. Мына қарт кісілер, например, қырғызсы келеді осына қыстың күні. Сол ғой ой, сіздің ойыңыз қандай, менің ойым сондай, обязательно керек ол. Қараусыз қалған аялдамалар үйсіз күйсіз жүргендердің баспанасына айналған. Олар құлыптаулы тұрған есікке қарамай ішке сындырып кіретін көрінеді. Шаһардағы бұл жылы аялдамаларды пайдалануға беру үшін мекемелер арасында тендерде өткізіліпті. 13 қазанда тендер ашылып, арнайы мердігер ұтып алды. Ұтқан мердігердің ең басты талабы бұл аялдамаларды таза ұстау және мына жабық аялдамалардың қыста жылулығын, жазда салқындығын қамтамасыз ету, аялдамалардың барлық коммуналдық қызметтерін төлеу. Аялдамалардың жай күйін бақылауға алып, оларды күтіп ұстайтын мердігер мекеме қашан іске кірісетіндерін нақты айтпай жауаптан жалтарып отыр. Жыл бойы жабық тұрған ерекше тұрақтардың ашылып, қашан халыққа қол жетімді болатыны әлі күнге дейін белгісіз. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, хабар 24, Атырау. Хабарымызды жалғастырамыз. Жаңа ғана ақштың Нэшвилл қаласында президенттік пікірсайыстың соңғы кезең аяқталды. Кездесудің қалай өткенін жалпы ақштағы сайлауалды науқан туралы білу үшін Нью-Йорктан тілшіміз Талғат Алманов бізбен тікелей байланыста. Талғат, мұхиттың ары жағындағы саяси жағдай қандай және бүгінгі пікірсайысқа тоқталсаңыз? Қайырлы күн, Марал. Бүгінгі сайлау алды науқаны жалпы биылғы жаңалыққа толы болды. Себебі, мысалы, өзіңіз айтқандай президенттік пікірсайыстың өзі үш кезеңнің орнына екі ақ кезеңнен тұрды. Енді бүгінгі кездесуге келетін болсақ, басты регламент сақталды. Екі кандидат өздеріне бөлінген регламентке сай жауап беруге тырысты. 42-тің 29-мен салыстырғандағы алғашқы кездесуге қарағанда әлдеқайда өте жоғары өтті. Және де ол кездегі пікірсайыс тұшымды ой айтудан бұрын екеуінің ұрысуымен есте қалатын сияқты, дейді сарапшылар. Осындай олқылықтарды, кемшіліктерді ескерген президент пікірсайыс комиссиясы екінші кезеңде микрофондарды өшіріп тұруды ұйғарды. Яғни бірінші кандидат сөз сөйлеген кезде оның сөзінің бөлінбеуі үшін екінші кандидаттың микрофонын өшіріп тұруға тырысты. Енді осыдан бірнеше минут бұрын мен бүгінгі пікірсайыс жайлы және жалпы екі тур жайлы америкалық сарапшылардың, саясаттанушылардың бірінен пікір алған едім. Дәл қазір сол маманның пікіріне құлақ түрейік. Екінші дебат алдыңғысымен салыстырғанда әлдеқайда жақсы өтті. Көп нәрсе айтылды. Ең бастысы, Байден пікірсайыс барысында өзін сенімді ұстады. Меніңше, Байден ұпай саны жағынан алда келеді. Қайткенде де не боларын алдағы уақытта көреміз. Талғат, бүгінгі кездесуде қандай мәселелер көтерілді?
енді бас аяғы 6 тақырыптың аяғында ой қозғалды, 90 минуттық регламент болды. Және де сол тақырыптардың ең алғашқысы, және де менің ойымша, сайлаушылар үшін ең өзектілерінің бірі пандемиямен күресу, және де вакцинаның төңірегінде болды. Себебі сайлаушылар үшін маңызды дейтінім, ақштағы жағдай мүлдем жақсы емес, күннен күнге жағдай ушығып келе жатыр. Қазірдің өзінде, мысалы, 8,6 миллион америкалық COVID індетін жұқтырып үлгеріпті, және де қайтыс болғандардың саны менің білуімше 230 мыңнан асып отыр. Бұл енді үлкен трагедия. Және де бүгінгі кештің, бүгінгі пікірсайыстың модераторы, NBC-дің журналисті нақты пандемиямен күресуге қатысты қандай жоспарларыңыз бар деген сұраққа кандидаттар былайша жауап берді. Бұл біздің елде ғана емес, әлемде болып жатқан пандемия. Егер менің шешімім болмағанда, қайтыс болғандардың саны 700 мыңға дейін жетереді. Бұл вирус біздің елде жойылып келе жатыр. Біз вентиляторлық құрылғыларды өзіміздің елде ғана емес, әлем елдеріне де таратып жатырмыз. Байден 47 жылдың ішінде ештеңе бітірген жоқ. Трамп шекараны бірінші болып жапқан жоқ. Оған дейін 40 мемлекет шекараларын жауып үлгерген еді. Түсініңіздерші, күніне мыңдаған адам өліп жатыр. Мен президент болсам, жаппай тестілеуді қол жетінде етем. Мектептердегі жағдайды жөндейм. Трампқа қарағанда менің жоспарым бар. Талғат, пікірсайыстан бөлек, жалпы елдегі сайлау алды науқан қалай жүріп жатыр? Осыған тоқталып өтсеңіз, жалпы дауыс берушілердің белсенділігі қандай? Енді Марал, дауыс берушілердің белсенділігі өте жоғары. Бүгінгі күнге дейін 47 миллионнан астам америкалық дауыс беріп үлгеріпті. 2016 жылғы сайлаумен салыстырсаңыз, бұл өте бірнеше есеге өскен. Және де тағы бір айтып кететін дүние, бір қызық нәрсе, сол 47 миллионның ішіндегі дауыс бергендердің 21 миллионы swing state деп аталатын штаттардың тұрғындары екен, дауыс берушілер екен. Бұл демократтар мен республикашылар үшін өте маңызды, тіпті шешуші штаттар деп болады. Себебі swing state деп аталатын бұл штаттардың сайлаушылары, тұрғындары әр 4 жыл сайын, яғни әр сайлау бойынша, сайлау өткен сайын өздерінің пікірлерін сәл де болса, немесе белгілі бір деңгейде өзгертетін сияқты сарапшылардың айтуынша. Ал мына жалпы сайлау алды сауалнамаға келетін болсақ, Байден Трамптен әлдеқайда алда келе жатыр. Тіпті 16 жылы, мысалы, Трампқа дауыс берген Пенсильванияның өзі қазір Байденді толықтай қолдап отыр. Сарапшылардың айтуынша, Пенсильваниядағы, мысалы, жағдайды алатын болсақ, 50%-дан астамы Байденді қолдап отыр. Бұл демократтар үшін, жалпы менің ойымша, өте үлкен жеңіс. Дегенмен, сарапшылардың айтуынша, белгілі бір қорытынды жасау, кімнің келесі президент болатындығын айту әлде де ертелеу, себебі үшінші жаңағы президенттік сайлауға әлі 12 күндей уақыт бар. Сондықтан да болжау жасау әлі де ертелеу, дейді мамандар. Марал, мендегі ақпарат осы, сөз кезегін өзіңізге берейін. Рахмет, Нью-Йорктен студиямен тікелей байланыста болған тілшіміз Талғат Алманов. Хабарымызды жалғастырамыз. Қырғызстанда парламенттік сайлау ресми түрде кейінге қалдырылды. Тиісті жарлыққа бір күн бұрын ел президентінің міндетін уақытша атқарушы Садыр Жапаров қол қойды. Бұған дейін Қырғызстан жоғарғы кеңеш депутаттары сайлауға қатысты заң жобасын мақұлдаған еді. Оған сәйкес сайлау күні 2021 жылдың 1 маусымына дейін белгіленуі тиіс. Аталған құжат сондай-ақ елде конституциялық реформа жүргізуді де көздейді. Естеріңізге сала кетейін, 6 қазанда Қырғызстанның орталық сайлау комитеті 1 парламенттік сайлаудың қорытындысын жарамсыз деп таныған еді. Ресейлік оппозиционер Алексей Навальныйды уландыру ісіне қатысты жаңа ақпар пайда болды. Күні кеше Владимир Путин елдің бас прокуратурасына Навальныйды Германияға емделуге жіберулерін сұрағанын мәлімдеді. Мұны Ресей президенті Навальныйдың әйелінің өтініші бойынша жасапты. Бұл туралы Ресей басшысы Валдай пікірталас клубының алаңында айтты. Путиннің айтуынша, егер билік біреуді уландырғысы келсе, оны Германияға емделуге жіберуі екіталай еді. Айта кетейік, 20 қыркүйекте Томскіден Мәскеуге пара жатқан Алексей Навальныйдың жағдайы күрт нашарлаған еді. Осыған байланысты ұшақ омбыға қонып, саясаткер шұғыл түрде қалалық аурухананың жансақтау бөліміне жатқызылды. Кейін ол Берлиндегі Шарите ауруханасына ауыстырылды.
Семейде 7-ші қабаттан құлап кеткен адам реанимацияда хал үстінде жатыр. Ал батыстағы Ақсай қаласында жанармай бекетін тонаған күдікті ұсталса, Қызылорда облысында мал ұрлаған барымташылар қолға түсті. Соңғы тәулікте болған кейбір оқыс оқиғаларды әріптесім Олжас Керейхан тізбектеді. Батыстағы Ақсай қаласында жанармай құю бекетінде қарақшылық шабуыл жасаған күдіктіге қатысты жаңа мәліметтер пайда болды. Қазанның 18 күні таңғы сағат 4-тер шамасында 23 жастағы қала тұрғыны жанармай құю бекетінің касса бөлмесіне баса көктеп кіреді. Бекет қызметкерін пышаққа ұқсас зат-затпен қорқытып кассадан 70 мыңнан аса теңгені алып ізін суытқан. Оқиға орнына жедел жеткен полиция қызметкерлері күдіктіні іздестіреді. Нәтижесінде арада 3 тәулік өткенде 1997 жыл туған Ақсай қаласының тұрғыны ұсталды. Қазір күдікті қамауда тергеліп жатыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі. Батыстағы Ақсай қаласында жанармай құю бекетінде қарақшылық шабуыл жасаған күдіктіге қатысты жаңа мәліметтер пайда болды. Қазанның 18 күні таңғы сағат 4-тер шамасында 23 жастағы қала тұрғыны жанармай құю бекетінің касса бөлмесіне баса көктеп кіреді. Бекет қызметкерін пышаққа ұқсас зат-затпен қорқытып кассадан 70 мыңнан аса теңгені алып ізін суытқан. Оқиға орнына жедел жеткен полиция қызметкерлері күдіктіні іздестіреді. Нәтижесінде арада 3 тәулік өткенде 1997 жыл туған Ақсай қаласының тұрғыны ұсталды. Қазір күдікті қамауда тергеліп жатыр. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 192 бабының 3-ші тармағына сәйкес, яғни қарақшылық фактісі бойынша сотқа дейінгі тергеу тексеру жүргізілуде. Қылмыстық кодексі бабының санкциясы бойынша осы қылмысты жасаған адамның кінәсі дәлелденген жағдайда, яғни 12 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Биылғы жылы осыған ұқсас 10 факты тіркелді. Былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 14 факты тіркелген болатын. Олардың барлығы дерлік ашылды. Семейде 7-ші қабаттың терезесінен құлаған адам сол үйдің маңдайшасындағы күнгағарына ілініп қалды. Оны құтқару үшін альпинистік құрал жабдықтарды пайдалануға тура келді. Куәгерлердің айтуынша, ол көңілді отырыста ішімдік ішкен соң терезені ашып таза ауамен тыныстамақ болған. Бірақ жазатайым жағдайға ұшырады. 12 мүшесінің көп жері жарақаттанған. Қазір қалалық аурухананың реанимация бөлімінде жатыр. Дәрігерлер қалы мүшкіл деп отыр. Шымкенттегі жол-көлік колледжінде өрт шықты. Оқиға орны өрт сөндірушілер жеткенде ғимараттың 2-ші қабатында 15 шаршы метрлік бөлмеде компьютер мен жиһаздар тұтана бастаған. Жалпы 4 қабатты ғимараттың 2 қабатында сабақ онлайн өткізіліп келген. Ал тілсіз жаудан өрт сөндірушілер колледждің 3 қызметкерін құтқарды. Оның біреуі жүкті әйел. Ол отырған бөлме ғимараттың түбінде тұйық жерде болғандықтан дәлізді басқан қою түтіннен бағытты таба алмай тұншыға бастаған. Құтқарушылар қолайық ауыр әйелге жеткен соң оны сабырға шақырып, газға қарсы тыныстау құралын кигізіп, сыртқа шығарады. Нәтижесінде тілсіз жаудан ешкім зардап шеккен жоқ. Өрт сөндіруге Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамына 26 маман және 5 техника жұмылдырылды. Сондай-ақ полиция департаментінің жеке құрамынан 6 қызметкер мен 2 техника көмекке келді. Қарағандыда қатарынан бірнеше көлік соқтығысты. Жеңіл көлік жүргізуші шектен тыс жылдамдықпен жүргендіктен ақырында тізгінге ие бола алмай жолдың қарсы бетіне шығып, 2 автобусты соғып барып ұшып кеткен. Бірақ жол апатынан ешкім қатты зардап шеккен жоқ. Шығыстағы полиция қызметкерлері қоғамдық көліктерге қатысты жедел алдын алу шарасын өткізді. Арнайы шараның алғашқы күнінде жол ережесін өрескел бұзған 247 дерек тіркелді. Сондай-ақ қоғамдық көліктерді жабдықтау бойынша өз бетімен техникалық өзгеріс енгізген 3 дерек, 12 автобус міндетті техник бақылаудан өтпесе тағы 17 қоғамдық көлік ауаға шамадан тыс газ шығарғаны анықталды. Ал аялдамада тоқтау және қозғалу ережесін бұзған 43 жүргізушіге айып салынса, тізгінде келе жатып ұялы телефонын ұстаған 40-қа жуық жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы шара кезінде қоғамдық көліктердің қысқа дайындығы да тексерілді.
Қызылорда облысы Арал ауданында үздіксіз мал ұрлап келген топ ұсталды. 6 адамнан тұратын барымташылар 3 жылдан бері 28 жылқымен 11 сиырды айдап әкетіп сатып жіберген. Полиция қазір олардың басқа да ұрлық қарлыққа қатысы бар жоқтығын тексеріп жатыр. Жалпы Арал теңізін жағалай қоныстанған ауылдарда мал ұрлайтындар айлын жимай келеді. Мәселен, былтыр 9 айда 16 дерек тіркелсе, биыл 43 мал ұры қараның жетегінде кеткен. Өріске жіберген малын жоғалды деп полицияға арыз берген соң, қораға өз аяғымен келген 14 жағдай тіркелген. Аудандағы мал ұстайтын 21 елді мекендік тек 13-інде ғана арнай бақташы бар. Мал асырайтын азаматтарға айтарымыз, бадамен мал бағуды ұйымдастыру қажет. Сонымен қатар, егер де малы келмей қалып, немесе жоқ алып, белгісіз бетпе жолған жылда, міндетті түрде кеш емес дер кезінде полиция қызметкерлеріне хабарлауыңызды сұраймын. Бұрын қылмыс жасаған қылмыскер жәбірленуші кешірмесе татуласатын болса, қазір кезде ондай заң алып тасталды. Яғни ол заң өте қатайылды. Ақтөбеде балаларға пневматикалық атыс қаруын қолдануды үйрететін жалғыз спорт клубы жабылу алдында тұр. Ұзақ жылдар бойы жаттығу залы болған ғимаратты әкімдік балабақша балансына беруді ұйғарған. Ал елге танымал чемпиондарды тәрбиелеген ұйымның ендігі тағдыры белгісіз. Мұндай жаңалықты естіген балалар мен ата-аналар шарасыз күйде отыр. Мәселенің мән-жайын тілшіміз Ануарбек Мырзатайұлы біліп қайтты. Жасөспірімдерді атыс қаруына үйрететін спорт клубына ғимаратты босату туралы хат өткен аптада келген. Содан бері ұжымның жағдайы мәз емес. Балалар мен ата-аналардың көңіл күйі түссе, жаттықтырушылары құрамы қала әкімдігіне барып қамқорлық сұрауды жиілеткен. Біз өскелең ұрпақты отан сүйу, қорғау секілді асыл құндылыққа баулуымыз керек. Ол үшін оларды жастайынан тәрбиелеу қажет. Ал қазір қалада нысан көздеп ату ойыны қалған жоқ. Ал бізде мылтық, пистолет қолдану үйретіледі. Бұл түрлі гаджеттерге үйір болған балалардың бос уақытын тиімді өткізудің бір жолы. Ең бастысы спорт түрі. Клуб ғимараты өткен дәуірде қызмет еткен авиациялық зауыттан мұрагерлікке қалған. Екі жағындағы бірнеше қабатты нысандардың мәртебесі 90 жылдар анықталып, бірі балабақшаға айналса, енді бірі жекенің қолына өткен көрінеді. Ал балаларды кәсіби спорт түріне баулайтын ортасындағы шағын жай әбден ескірген. Шұрық тесігі көбейсе де ешкім көңіл бөлмепті. Қолда болмаған соң өткен жазда ата-аналардың күшімен төбенің шатыры жаңартылған. Бірақ қазір ғимараттың жанындағы балабақшаға берілетіні белгілі болып отыр. Енді біздің сұрайтынымыз, балдар қаяққа барады? Ертең ал детсадқа берейік. Мына ішінде бала детсадтың балдары мына жерде не істейді? Мен түсінбеймін. Логика жоқ ал. Осындай секциялар көп болса деймін. Өткен деген атыс стрельбасы көбісіне керек болады. Бұл ойымен көбісі келіседі деп ойлаймын. Бұл да спорттың бір түрі. Менің ойымша өте қажет. Өткені үшін Ақтөбе облысында бұндай спорт түрі өте аз. Клуб ғимаратын қарамағына алатын мектепке дейінгі ұйым өкілдері оның өте қажеттігін айтады. Нысанның есебінен спорт және музыка залы жасақталмақ. Әрі атыс қаруы қолданылатын ұйымнан тәрбиеленушілерге де келетін қауіп зор дейді. Балалардың денсаулығына да не қылама деп қорқақтаймын. Өйткені қару жарақтары келеді ол жерге. Бір неміз общий двор бізде, иә, әртүрлі жағдай болады. Мылтық болған соң қорқақтап отырамыз. Ең мына жерде кішкентай, ең кішкентай топтың алаңы сол жерде, балдарымыз сол серуенге сол жерге шығады. Қазір бұл мәселенің шешу жолын қала әкімдігі қарастырып жатыр. Қызметкерлерінің айтуынша спорт клубын сақтап қалу күн тәртібінде тұр. Әрине де біз балдарымызды ешқайда тастамаймыз. Біз оларға қазір енді альтернатива ретінде басқа ғимараттар ұсынамыз. Енді оның болашағын қарастырамыз енді. Спортпен айналысатын балалар әзірге жаттығуларын жалғастыра беретін болды. Ануарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Бүгін Хабар агенттігінің құрылғанына 25 жыл толды. 1995 жылы қазығы қағылған телеарна бір жылдан соң экраннан отандық «Тоғысқан тағдырлар» телехикаясын көрерменге ұсынды. Еліміздің киноиндустриясына жаңа серпін берген көп сериалды фильм Хабар агенттігінің бастамасымен түсірілген болатын. Солнечном городе с ласковым именем не было грустно. Бұл әуен көрерменге 90-шы жылдардан таныс. Әр сенбі мен жексенбінің кешінде көгілдір экраннан көрсетілген «Тоғысқан тағдырлар» телехикаясы сол уақытта жасты да жасамысты да баурап алғаны шындық. Ал актерлар үшін бұл тың сүрен болды. Телехикая дегенді бұрын экраннан көргендері болмаса, өздері түсіп көрмеген. Алайда жаңа форматты тез меңгерген отандық кино мамандары аз уақыттың ішінде көрермен көзайымына айналып үлгерді.
тогда не было гаджетов. Ол кезде интернетте гаджетте болған жоқ, қазіргідей шоу-бизнесте жоқ. Киноиндустрия тоқырып, кино түсіру тоқтаған кезеді. Сонда қиындыққа қарамастан, тұмыдыда болмаған жаңа жанрды игеріп, оны көрерменге телеэкран арқылы көрсету үлкен еңбек еді. Осы сериал арқылы біз көрерменнің жақын туысы сияқты болып кеттік. Хабар арқылы, тоғысқан тағдыр арқылы біз бүкіл Қазақстанның бәріне көрген жерде амандасып, қолыңды ұстап, бетіңнен сүйіп, біз көршіміз сияқты, туысымыз сияқты сіңдеп, сөйтіп, әлі күнге дейін сәлемін айырмайды. Әлі күнге дейін маған бәрі реке-реке дейді. Театрда да, кинода да жаныңды салып, осы өліп қажыда ұмтыласын. Бірақ бәрі-бір тетя Роза деп айтады. Оған да қуана мәйлі. Мадина, я прошу тебя! А почему бы и нет? Вы ведь знаете, какое это дорогое удовольствие чинить обувь. Телехикаядағы актерлардың танымал болғаны соншалық, олардың киген киімдері сол жылдары көрермен арасында сәнге айналды. Тіпті жақынындай болып кеткен актерларға хат жазып, жан сырымен бөліскендер де болыпты. Бір қызығы, 5 жыл бойы көрерменді баурап алған сериал алғашында 13 бөлім болады деп жоспарланған. 465 бөлімнен тұратын тоғысқан тағдырлар телехикаясы Қазақфильм киностудиясының аумағында түсірілген. Өкінішке орай, ширек ғасыр бұрын түсірілген фильмнің декорациялары бүгінге дейін сақталмаған. Ал мына біз тұрған аллея көрерменге жақсы таныс, себебі сериалдың сырттағы көріністері дәл осы жерде түсірілген. Телехикаяның алғашқы бөлімдеріне британиялық мамандар жетекшілік еткен. Олар арнайы курс ашып, түсіру тобын кинодағы жаңа технологияға бейімдеді. Перекресток, он... Тоғысқан тағдырлар өте сәтті жоба болды. Қазақфильм киностудиясында ерекше телевизиялық өркениет қалыптасты. Ағылшындар келе сала біздің актер, режиссер, операторларды үйретті. Ұжымдағы әр маман өз ісімен айналысқанда ғана нәтиже болатынына сол жолы көзім жетті. Тоғысқан тағдырлар жобасы кино саласының дамып телевизиялық кино туындылар түсіруге жол ашты. Бүгінде хабардың тапсырысымен жылына 10-нан аса телехикая түсіріледі. Олардың бәрі өз көрерменін табуда. Гүлжан Көленқызы, Мұхит Құдықбаев, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы. Енді мәдениет жаңалықтарының топтамасы арна қосулы болсын. Елордалық жастар театры 14-ші маусымның шымылдығын Ғабит Мүсіреповтың «Жібек» мюзиклімен ашты. Қазақ ұлттық фольклорының әнжумар жаны саналатын эпосқа негізделген бұл қойылым өзінің бастапқы сюжетін сақтай отырып, қойшы режиссер Нұрқанат Жақыппайдың өзіндік ерекше әрі көркем көзқарасын танытады. Опера, рок, ұлттық музыка, түрлі нақыштағы би, акробатикалық элементтер бұның барлығы бірігіп мюзиклдің динамикалық, қанық бейнесін қалыптастырады. Біздің «Жібек» спектаклі бұл әлемдік үлкен фестиваль өтеді Корея елінде. Сол жақтан жүлделі болып қайтқан болатын. Әлі күнге дейін ол жақтағы өзіндік рейтингтер жасап шығарған болатын. Әлемнің ең үздік 23 мюзиклінің ішінде «Жібек» 2-ші орын алған. Басты рөлдерді Назерке Серікболқызы мен Мейірғат Амангелдин сомдады. Театр репертуарында тұрақталған осындай шығармалармен қатар жаңа маусымда өнерсүйер қауым назарына келесідей жаңа қойылымдар ұсынылмақ. Алда бізде келесі жыл бұл тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Бұл жағынан бізде де мынау классикаға айналған Қобыланды қойылымын мюзикл жанрында шығарсақ деген үлкен жоспарымыз бар. Бұл келесі жылға. Елордалық филармонияның классикалық және эстрадалық әндер бөлімі жаңа концерттік маусымын ашты. Ұмытылмас әндер атты онлайн кеш біртуар қазақ композиторларының шығармашылығына арналды. Онда Нұрғиса Тілендиев, Шәмші Қалдаяқов, Ескендір Хасанғалиев, Кеңес Дүйсекеев және Еркеғали Рахмадиевтің шоқтығы биік туындылары орындалды. Бүгінгі концерт негізінен біздің жастарымызға арналған, өйткені жастарымызды да осындай Қазақстан композиторларының әндерімен, ретро әндерменен өздерін тәнтетсін, өздерінің жаңағы қоржынына жаңағыдай әндер толықтырсын деген спетте осы концертті сұнып отырмыз. Өткен ғасырдың соңғы 10 жылдықтарында жұртшылық жүрегінен орын тапқан ретро әндер бүгінгі күнде де өз тыңдармандарын жоғалтқан жоқ. Кеште елімізге танымал жұлдыздар 20-ға жуық әуезді әндерді орындап, тыңдармандардың құлақ құрышын қандырды. Еркеғали Рахмадиевтің
ертеде алдынғы ең алғашқы романстарының туындыларын бірі. Олына «Таң самалы», «Алтын аймақ», және де «Бала ғашық» романстары болып табылады. Сол «Бала ғашық» романсын бүгін орындаймын. Енді бұйылда Еркеғали Рахмадиев атамыздың 90 жылдығы туғанына. Соған орай мен өзім осы бүгінгі концертке осы романсты айтқым келіп қостым. Филармония ұжымы карантин кезінде де онлайн концерттер ұсынып, көрерменге көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Ал алдағы уақытта шығармашылық топ тәуелсіздік күніне арналған бейнеролик ұсынбақ. Сондай ақ жаңа жыл қарсаңында бірқатар онлайн концерттер ұйымдастырылады деп жоспарланған. Елімізде алғаш рет цирк туралы телехикая түсіріліп жатыр. Бастаманы Шымкент цирк мемлекеттік кәсіпорны қолға алған. Жанры танымдық көркем фильм. Әр сериясы 25 минуттан тұратын бұл туынды да цирктің күнделікті тыныс тіршілігі, артистердің бастан кешкен қызықты оқиғалары, қойылымдағы қиындықтар мен құпиялар көрініс таппақ. Жобаға манеж деп айдар тағылған. Мен бірінші ойым манеж емес, менің атым, менің әкем клоун, яғни сайқымазақ клоун дейді ғой, сайқымазақ деп көйтпейміз, енді клоун. Менің әкем клоун деп сондай идея келді маған цирктің директоры Арекинмен ақылдаса отырып, біз манеж деп атауға келістік. Өйткен оның ішінде клоундар да болады, акробаттар да болады. Секіргенде құлап қалатыр ғой, болмай қалатыр ғой. Соларын да көрсетеміз. Әрине, көрермендер дайын номерлерді көреді, ал қалай дайындалды, оның қиындықтары өте көп. Еліміздегі тұңғыш әрі жалғыз жыртқыш аң жаттықтырушысы Жанат Қалметова басты кейіпкерлердің бірі. Үш айынан баста бастыраған арыстандары бүгінде 3 жастан асқан. Жанат телесериал арқылы жыртқыш аңдарды да мейірімге баулуға болатынын көрсетпек. Ең күрделі трюктардың бірі, бір арыстанымыз Лео менің үстімнен секіреді. Үстімнен секірген кезде басымнан мына артқы аяқтарының тырнақтары тиіп кету қаупі бар. Телесериал Шымкент циркте және қаланың көрікті жерлерінде түсіріледі. Егер көрермен тарапынан сұраныс болса, келесі жылдың соңына дейін ұйымдастырушылар 80 серияға дейін түсіруді жоспарлап отыр. Ал биыл 90-ның соңына дейін 10 бөлімнің түсірілімін аяқтамақ. Түркістан облысында туризмді дамытуға жеке инвесторлар 20 миллиард теңге бөлген. Оған халықаралық әуежай, 5 жұлдызды қонақ үйлер мен түрлі кешендер салынып жатыр. Инвесторлардың қаржысына барлығы 30-дан астам жобаны жүзеге асыру жоспарланған. Қазіргі таңда олардың кейбірі дайын. Бұл туралы өңірдегі тарихи нысандарды журналистерге таныстыруға арналған жиында облыстық әкімдік қызметкерлері мәлімдеді. Делегация алдымен Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барып, киелі орынға тәу етті. Одан кейін Қарнақ ауылындағы бір кездері тайқазанның құйылған жерін көріп, орнымен танысты. Сонымен қатар жақын болашақта ашық аспан астындағы мұражайға айналатын күлтөбе қонысын аралап көрді. Қазір ол жерде археологиялық қазбалар жүргізіліп жатыр. Жалпы Түркістан облысын айтатын болсақ, біз 1664 тарихи мәдени жәдігерлер бар. Туризм объектілерін біз арқашанда насихаттаймыз. Қожа Ахмет Яссауи мавзолейіне келушілердің саны пандемияға дейін 1 миллионнан асам келушілер болса, біз туристердің санын алдағы 5 жылдың ішінде 5 миллионға дейін жеткізсек деген жоспарымыз бар. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпаратқа арнау қосылып болсын.